Kaşan da kut bileki ekesin deyip toylarda... Bolaşaq bugünkü jastarın kolunda Alatau ауданында жаңа мектеп есігі ашты. Ауданға қарасты нөмір 181-ші мектеп бір жылдың ішінде ашылған 4-ші орта білім ордасы. Ықшам аудан тұрғындарының қуанышына ортақтасуға аудан әкімі де атбасын бұрып, жас шәкірттерге ақ жол тіледі. Әдеттегідей қазақтың салты бойынша ақ жаулық тәженің қолынан шашу шашылды. Жалпы аудан бойынша былтырғы жылы 5 мектепке біз рұқсат алғанбыз. 5 мектеп салдық. Міне бүгінгі күні 181-ші мектептің 4-ші мектептің ашылуы. Бір айдан кейін алға бас осы жерде көрші жерде 5-ші мектеп ашылады. Бұл деген өте үлкен шаруа. 3 қабаттан тұратын жаңа мектепте 1200 жеткіншек білім алатын болды. Заманауи құрылғымен жабдықталып, оқушылардың қауіпсіздігі үшін бейне бақылау орнатылған. Мұнда қазір 500-ге жуық шәкірт жиналып, ел ұстаз сабақ беруде. Бұрынғы мектептерден тағы бір өзгешелігі, мұнда оқушылардың қауіпсіздігі үшін күзет қызметкерлері жасақталған. Мектепте оқушылардың сапалы білім алуына мүмкіндіктер өте мол. Өйткені бұл жерде мультимедиа кабинеттері 6 кабинет, лингафон кабинет 4-теу, информатика кабинет 4-теу, бұлардың барлығы компьютермен жабдықталған кабинеттер. Ақкент қаланың ең жас ықшам ауданы болып есептеледі. Жер көлемі де кішкене. Мұндағы тұрғындар елдің жан-жағынан келгендер. Осындай шағын аудан үшін үлкен білім ордасын ашқаны үшін тұрғындар қуанышты. Ашылу салтанатына ата-аналар жиналып, ұстаздар мен шәкірттерді құттықтауға арнайы келген. Осы 181-ші мектебінің ашылу рәсіміне келіп отырған ел басшыларын құттықтаймын. Үлкен ата-аналар атынан рахметімді айтамын. Осы мектептің педагог ұжымына шығармашылық табыс тілеймін. Жаңа мектепті салуға қазынадан 1,5 миллиард теңге бөлініпті. Алдағы уақытта мына қабырғалар Ақкент жеткіншектерін шатқыл түсіне кенеледі. Аршын Кемелжан, Әл-Фараби Гүйсінсов, Алматы телеарнасы.